27 жылдың ішінде масхаб егер де осыдан керемет сондай тура жолда болатын болса, сол Бекет ата сияқты мына мәшһүр жұстан неге бір әулие шығармады? Бір әулие жоқ қой сондай. Ең болмаса мына кешегі тұрған мына қалфелер бар ғой. Кешегі тұрған мына мақсымдар бар ғой. Сондай бір адам да жоқ та. Аға. Демек бір бұл демек деген ол енді 27 жылдан не болса, енді тағы 27 жылда ол шықпайды деген сөз. Енді бұның тағы мынандай жағдай болып отыр. Бұның бәрін біз мына қазір ел билік білмейтін шығар, басқа бұны білмейтін шығар. Біз осының бәрін жүздеге мыңдаған адам тәжірибеден өткізіп, қазір осының нығметіне бүленіп отырмыз. Біз осы өзіміздің мына талайлар өзінің ауру шипасынан жазылып отыр. Құранның үні қазір мен араб бір таңбасында білмеймін. Маған кезінде түсті. Оқы деді араб таңбасын. Мен сол арабтың таңбасын алдым да оқи бастадым жаттап. Сөйтінде маған сандар кіріп кетті. Түсіме сандар кіреді. Мешітке бардым сосын енді. Мешітке бардым, айттым енді, білесің бе дедім мына қарекет дегенді, қанша екен білесің бе? Білмеймін дейді. 83 болады дедім да қарекет. Бүкіл арабтың таңбасында 83 қарекет бар екен. 83 қарекет бар екен. Сол қарекеттің дедім енді. Мынау маған хабар келді, арабтың бір үні жоғалып кетті дедім да. Дұрыс не қылмайды, қазір арабтар жоғалтпаған, Құран соны ашылмай тұр деп. Сосын айтады, ой аға дейді, анау енді керек ма? Біз дейді, мына тек қана осы Құранды қалай оқыдым, ол жағында бір шаруам жоқ деді. Енді ана отырған сол енді қазір қазақтағы ең оқып келді деген маман ғой. Ал ана арабтың грамматикасын бәрін біледі деген. Сосын мен айттым, сонда сендер не оқытып жатсыңдар дедім. Біз тек ана өзім төте қана арабтан оқып үйретіп жатырмын деді. Қоя ғой дедім. Ондай боласың ба? Мен онда арабтың несін үйренбей ақ қояйын дедім. Алла тағала кешірдім, Алла тағала. Мен араб тілін өткенмен қазақ болып өтейін. Бір ауыз қазір мен араб тілін білмеймін, бірақ кез келген сөзін мен сұрасам маған жауап келеді. Мына сөздің аудармасы қалай? Мына сөздің қалай деп маған жауап береді. Сонымен бірге енді қойынды, енді осыдан кейін мен арабтың мен енді бір әрпінде танымаймын. Білем ғой енді, бірақ енді мен оны айтпаймын. Сөйтіп жүріп мен қазақша кириллицаға алып жаттадым Құранды. Енді сөйтіп жүріп қазір мысалы Ясин сүресімен мына біз енді ылғи мен енді қанша жыл болды? Қазір қатым Құран шығарып жатырмыз. Қатым Құран шығарып жатқанда енді қатым Құран оны Құдай енді сенің Құраныңның сол оқылғанына байланысты қабылдайды ғой. Бұл жерде құдайсыз ештеме атқарылмайды. Енді қарап отырым. Қазір осы Құранды сол араб дінін жаттап алған қарилерменен, бүкіл мына отырған тарихатшылармен, ана пірлерменен біз неге Құранның қосына қатым Құраннан шипа сүрген жарыспаймыз? Тұр ғой аят. Құраннан сендерге шипа және рахмет түсіремін деген. Осындай болып отыр. Біз енді қазір мына жерден айтады біреу. Аға дейді осындай, ата дейді, мен осындай қиналып жатырмын дейді да. Жарайды. Сен онда жеті атаңа қатым Құран шығар. Мен көмектесейін. Мен дейді, мына күйім осындай болды, ажырасайын деп жатырмын. Жарайды онда. Оғанда Құран, сен қатым Құран шығарды онда деп. Осындай, я болмаса осындай, саған өзі Құдайдың өзінен жауап келеді десем, олар таңғалады, бірақ орындайды да, артынан кейін рахмет айтады. Шында дейді, қатым Құран шығарылғаннан кейін жақсы болды. Біреу айтады, мен күйім ешқандай намазға жоламайтын еді. Қазір намазға жығылды менің артымнан. Құдай бұл құдірет екенмін деп. Мына қатым Құран жеті атаға шығарған деген ұғым. Сонда ол мен өмірімде көрген емеспін, танымаймын. Тек Алладан өзім маған жеке өзім оңаша оқисың дейді. Жеңе солардың аруақтарына мен қатым Құран шығарып отырып алдым намаздан кейін. Енді тағы біреу тағы айтады, мынандай жағдай болды да, көрсетіп тұр маған, мына күйеуім өледі дейді деп жатыр дейді да маған әйел айтып тұр. Ал өзі қарасаң аузына тамақ беріп жатыр екен. Қаяқтан мынау ленин төретамды дейді. Сіз енді осы мен ютубтен көріп едім, сіз бұған не дейсіз деп. Жарайды деймін енді. Енді оған мен айта алмадым, сонда ол дәретің жоқ, орамалың жоқ, таза тамақ беруің керек деген сияқты қағидалар бар ғой. Енді мен айттым, олай болса енді Құраннан сұратып көрейік дедім. Әруақтар сол Құдайдан сұратқан кезде әруақтар хабар келді, оған 9 құрбандық шалу керек деп. Және ірі қара түсіп тұр. Істеген бала енді қылмыс көп екен да. Сосын енді мен ойладым, енді қазақта қазір құрбандық түгі жай садақа, түсіңе садақа бергеннің өзін шошып кетеді да. Біз сондай қылып әбден кәдімгі қорқып қоямыз, садақаның өзін есептеп отырады. Мен мына сонда сен Құдайдың сөзінен оның ана ақша садақасы артық қымбат болып тұрады да. Сонан енді сол жай мен айтып көрдім, ой бұның ағайындары көп деді. Ағайындар өз ағайындарын айтып мына шалсын дедім. Сонан ірі қара шалды таратып берді, өйтті бүйтті сөйтіп жатыр. Енді айтамын, енді қатым Құран шығарайық мынаған жеді. Бұл қатым Құран сені ана мешітте оқытқан қатым Құран ол жарамайды. Сен ана жас балдарды шақырып жатсың, оның қатып өйткені оның өзінің жеті атасы түгелде емес. Ол кеше әруақ шерік серік деп жүргендер.
Оларда тақуа жоқ, олардың жасы 50-ден аспаған, пайған ең болса пайғамбар жасындағы осындай қатым Құран оқып жүрген, барым, соны іздеңдесін, онда жоқ дейді, үлкен кісі жоқ дейді. Енді айтын, жарайды, енді оны мен оқиын, бірақ сен соның енді садақасын ырымда мен оқиын десем, енді сөйтіп жүрген кезде үн-түнсіз қалды, сонда ол не садақаға қимай қалды да, сөйтіп отырғанда біреу садақа салған екен, мен оны ойымда жоқ, сон алдында мына кісі аударған екен, мен қатым Құран оқыдым тағы. Қатым Құран оқыдым, сөйтсем кейіннен хабар, екі күннен кейін хабар келді, аға мен садақа салып едім, а дедім, онда осында сенің садақаң есебінен біреуге қатым Құран алып түсем, ол айтты, ой, жақсы болды, сауап жасаған екен дейді. Қараш, ондайлар да бар міне, көрдің бе? Мен сауап жасаған екен онда ғой дейді. Енді біраз уақыттан кейін хабар келіп тұр, күйеуім тұрды дейді, жаңа өлетін дедім, енді дейді, мен сізге Астанаға апарайын. Бірақ ол памперс кетті дейді да. Анан қарашы айтып тұрған. Мына сол құрбандықтың несін аман қалды ғой, сонда Құранның құдіреті ғой енді. Өзі садақа салмаған. Өзі садақа салмаған, бірақ құрбандық салды. Мен ол құрбаны онда тұрған, әйтеуір шипасы есе болды ғой. Сонан енді сол Құранның құдіреті ғой, осындай құдіреттердің қазір мен білмей тұрған неден болды, оны түсіндіре алмайсың. Осындай құдіреттердің қазір мен жүздеген мысалды мынау осы зерттеп жүрген апарып көрсетуге болады да. Мінекей сол қатым Құран арқылы қаншама адамдардың осы орнына келіп жатқандары бар осында. Әйтеуір хабар келіп жатыр да. Біреуден қосын бір жағдай, біреу айтады, менің дейді, мен бір туған апам бар дейді, жақын туған апам дейді ондай. Жақын ба әйтеуір, сол аталары бір. Сол келеді дейді, бұрын неғады, бізге үйге кеп дұға жасап кетеді дейді. Дұға жасап кетеді да, сол жаңағы бәрімізді мазасызданамыз дейді. Енді ал жарайды, енді ондай болса дедім, енді аталарыңға десім, олардың аталарына онда сен қатым Құран шығарды. Жоқ, атамыз бір дейді. Онда тіптен жақсы олай болса, онда қатым Құран шығарды дедім. Сонымен қатым Құран шығарды деп, енді кейін айтады, енді келді дейді, бір тыптыныш болып қалды дейді өзім. Бұл да бір құдірет екен ғой дейді. Міне көрдің бе, осындай бұл неден болған? Мен бұл неге айтып отырмын? Бұл бір мақтанышын емес. Бұл енді қазір қазақ халқында біз осы қазақ тілмен жүріп ақ, біз қазақтың осы мына халифалықты аудармасын оқып ап, өзіміз ата дәстүрімізді жүріп ақ, біз мына отырған қазір анау отырған тарихатшылардан да, мына масхабтың үлкен қазіреттерінен де біздің тілегімізді Алла тағала қабыл етіп жатыр қазір. Міне осыны біз дәлелденіп жатыр халықтың арасында. Қазір осыны тәжірибе жасап көруге болады да. Тексеріп көріп отыр. Бізді соны айтып жүрміз, бізді тексеріңдер деп отырмыз да, сендер анау неге таразыға түсіріңдер. Жақсылар мүмкін, бәрі де олардың енді әулиелерінің ұрпақтары, бірақ айналып келгенде Құран, егер де Құранды Алла тағала біздің оқыған Құранымызды сол арабша оқымай ақ, тіліміз бұралып, өзіміздің тілімізді әйтеуір бұрмалап сол Құранды оқыған Құдай қабылдап жатса, демек ол дұрыс болғаны ғой енді. Құдай соны қабыл етіп тұр ғой. Осындай себебі неге? Бұл жерде не тұр міне? Бұл жерде ақыл тұр. Сен араб тілінде 100 жерден сен араб тілін оқып, сен Құранды түсіндім дегенмен ол саған ақыл болып қосылмайды. Өйткені ақыл сенің діліңмен байланысты, қазақтың тілімен байланысты. Сен көбірек аңқығы дегенді көбірек айтатын болсаң, сен көбірек осы қазақтың сөздерін мына өзің байытып, таза сөйлейтін болсаң, мінекей сенің ділің қуаттанады. Ділің қуаттанбаса, сен 100 жерден Құранды жаттап ал, не бол, ол саған қуат болып қосылмайды мінекей. Үннен жалған алмайсың мінекей. Осындай жағдайды біз қазір үш жерінде дәлелдеп жатырмыз. Бұл жерде енді тағы бір айта кететін мынандай жағдай болып жатыр да. Қазір Айболат, сен шырылдап енді әйтеуір осы жүгіріп жүрсің, қызмет көрсетіп жатсың. Бұл енді ол да енді Құдай үшін, өзің үшін ғой енді, ұрпағың, болашағың, тағдырың. Бірақ айналып келгенде бір жағынан бұның сауабы халыққа тиіп жатыр. Біздің үнімізді жеткізуге сен енді себепші болдың. Енді біздің тағы да өтебайдағы кез атамыз кезінде армандап кеткен екен да, мен жанның қайда екенін әттең білер едім депті. Мына қойдың басынан ұрып өлтірген, жүрегіне пышақ сұғып алып өлтірген, сол қойдың тәжірибесі көрген, осыны мен көріп тұратын менде құрал жоқ деген да. Іренген ғой. Бірақ енді жанның іренгенге түспейтін ол кісі енді білмеді ол заманда. Қазірдің өзінде жан түспейді ғой ешқандай. Бірақ жанның әрекеті адам бой өрісінде тұрады қазір. Соны Кейптен қаласында, Нигерияда 2004 жыл дәлдеп, біз әлемдегі ең бірінші сондай дәрежеге жеттік, біз адамды сондай өрісін басқара аламыз, біз адамды осындай құндылығын таптық деп, олар осыны солар фотоаппарат шығарған, өріс шығарған соң, енді осылардың барлығын ең жоғарғысын шыңы қазір қазақ халқына бізде тұрмыз. Мынау Маламат дейді ғой кезінде. Маламат деген осы сопылықтың дәрежесі қазақ халқында. Яғни біз бір-бірімізге қуат беріп, ешқандай қандай ауру болсын, соны
біз емдеуге соны Алла Тағаланың шипасын сүруге себепші боламыз. Яғни Әл-Фараби атамыз айтып кеткен адам деген оптика деген. Оны Шәкәрім атамыз да айтып кеткен. Жан қожасы тән терезесі деп. Яғни біздің тәніміз тазарған сайын біз оптикаға айналамыз. Яғни тәніміздегі біздің кальцийдің жағдайына қарай сүйектеріміздегі мына кальцийдердің тазарып жарқылына байланысты бізден белгілі дәрежеде сәуле өтеді. Сол сәуле сынап келесі адамға біз бере аламыз мінекей. Міне сүйіспеншілік махаббат деген. Осыны біз қазір іспен дәлелдеп жатырмыз. Осыны біз мына қамшымен дәлелдеп жатырмыз. Осымен қаншама адам сауып жатыр. Бірақ бізде не жоқ? Біздің халқымызда қазір қазақ халқындағы ғылымдардың бәрі жалған. Ғалым дегендеріміздің бәрі. Бұған қызықпайды. Мына қазір бізде математик тұрған бүкіл осы қазір Құран деген мынандай Құранның құпиясы бізде тұр мінекей. Жүректің сызықтық бейнесі қандай болады? Мінекей. Жанның сызықтық бейнесі қандай болады? Адам арқасындағы мына қапыр деген есік болады, ол қандай болады? Қандай сәулелерден адам шипалады? Мінекей. Осы шипалар қайда болады? Ол сәуленің сызықтық бейнесі, осындай оның сандық өлшемі, иман, сенім, бүкіл дін бәрі өлшемдері, рух осылардың бәрін қазір біз жазып жатырмыз. Оның бәрі бір біз шығатын оның бәрі Абай Шәкәрім бәрі кезінде Яссауи осының бәрі біліп кеткен ақпараттар ғой. Бірақ біз осыны қазақ халқына қазір көрсетіп айтқанмен біздің елбасымыздан бастап ешкім түсінбейді. Анау отырған ғылым министрі де оны білмейді. Бұған бізге не керек? Бізге жәрдем керек, бізге бізді тексеретін, бізді осындай біздің құндылығымызды өзімізге ашып беретін жапондықтар, ағылшындардан мына ғалымдарды шақырса деймін де мінекей. Оларға мінекей олармен сөйлесу оңай болар еді да. Міне біз түсініңдер, мінекей мынандай біздің өрісімізді көрсетіңдер. Бізде мынандай құбылыстар болады мінекей. Ауа райын мынандай құлынына. Сонда сонымен бірге бұның бәрі немен? Бұның бәрі Құран арқылы атқарылады. Өйткені Құранның кілті қазақ халқында тұр деген осыны біз сол Құран арқылы атын сонда ертең арабтардың өздері бізден үйренуге жүріп кетер еді да. Ана шейхтарынан бастап. Біздің қазақтың балдарына келер еді да. Қазақтың балдарына өзің міне Айболат мысалы. Сендер осыны меңгеріп ертең сендер осы әлемге осы таратар едіңдер да. Мына әлемді қосатын да мына қазақ халқында осын кілтті. Бірақ бұның алдында біз бір-бірімізді көре алмастықпенен, іштарлықпенен, білместікпенен, осын жындылықпенен біз өзі халықтың, қазақтың өзінің бағын байлап жатырмыз. Бұл жерде Абай атамыз айтқандай, мына сөз үзілмей, ел үзілмейді дейді. Біздің тіліміз қазір құрт мінекей. Осы біздің тіл байлығымызды қазір айналып келгенде соның бәрін біз атау сөздерді мына бір сөзден үш ұғым пайдаланады. Мына сол ұғымдар қазір ертең біздің сөйлеп отқан бүгінгі сөзіміз ертең бір жүз жылдан кейін ол да түсініксіз болып қалады. Қазір біздің осы бұны отқан ертең бір жүз жылдан кейін ол үн қосылады қазаққа мінекей. Енді керісінше біз үнді кейін қарай тартып алатын латын таңбамен біз үнді басқарамыз деп. Үнді біз басқара алмаймыз. Үн ол қосыла береді. Ертең ана латын таңбасы біздің үнімізді бейнелеуге жарамай қалады. Бүгінгі қазіргі жетесіздердің үнін белгілегенмен бе? Қазір мынау жетелі халықтың да жетелі осы Құранды өздері түсініп жатқандардың үнін белгілеуге жарамайды. Ал жетесіздерге мынау осы масқапшылар, жаңа сақалдылар, жастар, осы Құранды арабша оқып жатқандардың бәрі осы жетесіздер тобына жатады. Егер де олар жете пайда болатын болса, ол кезде анандай жағдайды олар айтпай жүрегі қабылдамас еді. Міне мәселе жүректе ғой. Олардың жүректері тас соққан әлі жібімеген жастар ғой. Анау отырған анау масқапшының бәрі отырған арабшадан алады да тілдерін бұрмалап тілдерін бұзған олардың діл қуаты жоқ. Сөйтіп отырып айтады енді біз дейді мынау пәлен қожадан тараған біз тікелей Мұхаммедтің ұрпағымыз дейді. Мына қара масқара деген ол деген осы деген адамның жаратылыс жан рухтың дәрежесін білмеуден пайда болып отыр да. Айтты сонда Құранда ашық аят тұр Мұхаммед ешкімнің әкесі емес деген. Яғни ол неге Мұхаммедтен ұл қалған жоқ қой. Болды енді ол тек тоқтады деген сөз. Яғни тек жеті атаға дейін жалғансу керек. Егер де Мұхаммед пайғамбарымыздан ұл болатын болса соның өзі жеті атаға дейін сақталар еді да. Жеті атадан кейін ол тек өзгереді міндетті түрде. Ол сабаққа айналады. Ол жаңалады сабақ. Жетіменен оны Құранда ашық ескерткен. Оның деген сендер, мүмдер деген бір бас бидайдың жеті сабақтан әр сабағында жүз дәннен бергеннен дей болады деген. Яғни ол дән бергеннен кейін болды тек өзгереді. Жеті атадан кейін. Жеті атадан кейін. Жеті атадан кейін міндетті түрде сонда қазақта жеті атадан қыз алуға болады деген. Яғни тек тоқтайды. Тектің қуаты жеті атадан. Егер де текті тоқтамай сол жеті атаның ішінде бір-бірінен қыз алатын болса, ол кезде текті өзіміз бұзамыз. Ана
бидайдың бір бас бидайдың бір сабақ бидайдың жаңа жеті сабақ пенен бір бас бидайдың жеті сабақтың 700 дән берген, яғни тек өзінің өнім жеті сол жеті атаның ішінде өнім беріп болу керек. Міне сол естідің ғой, өз өнімін беріп болу керек. Өнім болды, енді ол барып негізгі текке жалғанады, негізгі текке ол өзінше сабақ болып тұра береді, әрі қарай кете береді. Оғасын қазақта тұр мінекей. Мынау еврейлерде тұр тектілік. Олар білет, мына қызға атын жаздырады, тектің атын жаздырады, бірақ үш атадан кейін егердің атын өзгеріп отыратынын біледі мінекей. Міне қан тектің өзі үш атадан кейін өзгереді, ол рас қой енді. Үш атадан кейін қан текте өзгереді. Жеті атадан кейін ата тек өзгереді мінекей. Бұл тұрған әлемді қылым ғой, енді осыны алып біз бұрмалап жатырмыз. Осыны алып Құранның орыс сендерді Құраннан ашықтан ашық тұрған аяты бар, арабтарды орта топ үміт қылдым деген. Орта топ. Орта топ. Қазық араб. Дұрыс, арабтан Құран өзгермейді. Егер де біз жаңа араб тілін үйреніп, соны көшірмес, көшірмей қойды былай қарасаң. Орта топ боласың сен. Ділін өзімізге көшіріп алсақ, яғни біздер араб ділін қабылдап алып, біз арабқа айналамыз. Арабқа айналасың, қара нәсілге айналып кетесің. Қара нәсілің кісің орта топ боласың. Енді араб тіліндегі Құранды, ол бәрібір емес, белгілі бір Алланың рұқсатымен аударылған, сол арқылы ғана біз соны Құран түсінетін болсақ, араб тілінде тек намазымыз оқитын болсақ, насихат түрінде зүміт, біздің ділді қуатымыз артады. Енді осы ділді қуатын артатын, осыны біз енді айтуқты мен Америкадан, Жапониядан ғалымдар шақырыңдар да, біздің араб тілін білмейтін, Құранды қазақшадан оқыған, біздердің мына өрісімізді түсіріңдер де, ана отырған Құран жаттап алған қайдың өрісін түсіріңдер. Екеуі де қазақ. Бірақ өз біздің өрісімізде жарықтық сипатта айырмашылық болады. Мінекей, олардың жарсық сұрыптары әлсіз, арабтармен ұқсас болады да, біздердікі ол бөлік болады мінекей. Осыны қалып неден дәлдеуге болады ғой. Енді тағы да мынандай бар, тағы дәлдеу. Енді бұл жерде дұға тілекпен неғады. Бір жерде әр дұға тілек, егер де біз өзіміздің ділдік қуатымызды меңгерсек, өзіміз сол дәрежеге жетсек, сонда ғана оны Құранда ескен. Әркім өзінің қауым түземей, Алла оны түзеуші емес деген. Қауым деген не? Ол ділімізбен байланысты ғой. Тілімізбен, ділімізбенен. Сонда біз өзіміздің жете ата қауымызды түземесек, Алла бізді түземейді, түзеуші емес. Егер де біз сол жеті ата тегіміздің жалған түзетін болсақ, Алла енді бізді әрі қарай түзетеді. Кім жеті атасын түзеп Алланың қалауына жалғанды, Алла тағала соның дұғасын қабыл етеді. Бұл заңдылық. Мінекей, кім жеті атасына жалғанды, Алла тағала соның дұғасын қабыл етеді мінекей. Енді сол кім жеті атасына жалғанып тұр, сол Алла тағала оның дұғасын қабыл ете ме, ол оның берген батасы, оқыған Құраны, шығарған қатым Құраны қабыл болу керек мінекей. Осында тексеруге болады. Міне осынан мына мысалы біздің дін басымыз дал. Ең жоғары сол ғой дінбасы, масқаптың. Дін басын алыпты, сол дін басына үш адам қатым Құран шығартындар, ол енді қашықтан болсын, ол танымайтын болсын. Сосын бізге алынды, бізге де он адам шығартындар. Сосын солар айтсын, адамдар айтсын. Қандай оларды өзгерісі болды? Шынмен олардың ғана берген садақасы оқытқан Құран қабыл болды ма, болмады ма? Адамдар айту керек, осыны тексеруге болады ғой. Қарапайым ғана нәрсе. Енді егер де Алла тағала кімнің сол несінің ділін қалады, кім Алла тағала өзіне жақындатты, Алла тағала соның дұғасын қабылдады, енді ол бір топ мүмін болу керек. Біз қазір осындай топ мүміндерді өзіміз ата жолында енді ғана қалыптастырдық. Қаншама жылдан бері осы бір ойлы, осы қазір мен сияқты осы Құранды оқитын, мен сияқты амал қылатындар бір шамалы бір жүз шақты қалыптасты мінекей. Менің амалымен өткені сол амалдың соңына түсті, меңгеріп жатыр, отбасының бәрі түзеліп жатыр, бәрімізде енді ұқсауға тұрсам, міне табыну деген осы ғой енді. Яғни менің табынғаныма олар да табынып жатыр. Міне. Яғни сіз көшірмеңіз. Көшірме сияқты ғой енді. Яғни бір бірімізге жалғандық. Енді осы жүз шақты ғана біздің осы тобымызбенен біз енді кез келген тарихатшылар, кез келген мынау бүкіл 4000 мешіт масқаттарын біз таразыға түсе аламыз. Ол қалай міне? Ең мынау дұға тілек адамның тағдыры ол біздің жаратылыстан әлдеқайда төмен тұр. Жаратылыс қазіргі мынау аспан денелері бүкіл жаратылыс ол әлдеқайда біздің күрделі. Оның басқару біздің адамзатқа ол енді басқаруды білмеген Алла тағала
өзінің қалауымен ғана дұға тілегін қабыл алып басқартады. Мысалы кезінде біздің аталарымыз оны суды тоқтатқан, әртүрлі мынау жаңбыр жауздырған болған ғой тілеу. Оны сол Алла да өзі қабыл етеді. Алла қабыл етпесе біз оған әсер бере алмаймыз. Сол сияқты енді яғни адамның дұғасы қабыл болады. Иә, сондықтан енді жеті аталған жалған оқтым жүз шақты бар дедік қой, біз топ құрдық. Оның ішінде сен де барсың енді. Осылар біз жиналып, біз олай қылатын болсақ, соны бізге тапсырма ондай қорсын. Оны жоғары дәрежеде қадағалап тұру керек. Мысалы, Астананың ауа райын, мысалы, 3-4 күнге өзгерту керек. Құдайдан сұрап. Бізге мынандай ауа райы емес, бізге суық емес, бізге жылы керек, немесе тіптен бізге қыстың күні бізге жаңбыр керек деп. Осындай шарт қоюға болады ғой. Ел билік сауат өзін тексеруге болады ғой халқын. Сондай қойсын, сендер не амал жасап жүрсіңдер деп. Сол амалды біз көрсетейік. Ең болмаса қазір суды тоқтату. Сонда біз не? Бұл менім емес. Біз көп, мына көп болдық енді. Көптің дұғасы қалады. Мен тапсырма беремін. Ал осындай бізге осындай там біз Алла Тағаладан сұрайық бәріміз. Мінекей. Ол Алла Тағаланы сұрайық. Құрбандық десе, құрбандығын шалайық. Біз Алла Тағаланы сұрайық, бізге осы дінімізден өтейік деген. Сол сияқты тарихатшылар бәрі өзі 4000 шәкірім көп дейді ғой, 4000 ба, 10000 ба. Олар да солай қылсын. Көрсін де. Осындай жоқ. Бұл жерде біз бұны қазір халыққа айтып отырмыз. Кімде жаң халық түсінетіні. Бұл жерде сендер ойлайсыңдар, ел билік түсінбей қалады, ана білімді қауым түсінбей қалады. Түсінбей қалатын керек жоқ олардың. Олар өз үшін ертең түсінетін болады. Істемейді бұндай эксперимент. Істеме. Бұл тарихта қалады мінекей. Өйткені себебі неге? Мен неге айтып отырмын? Мен бұны әдейі айтып отырмын. Кешегі ана пендеміз дегенге барып, әдейі мына біраз сөздерін қиып тастады ғой. Бұл сөзімен әдейі айтып отырмын. Өйткені ертең 5-10 жылдан кейін бұның ақиқаты ашылады. Көп болса осындай біз дәрежеге жетеміз. Біз әлем алдында сол табиғатты да басқаратын сондай дәрежеге жеткен кезде осы әңгімелерді ертең біздің ұрпақтарымыз көрсін.